Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Біз бүгінгі сабақта абсолюттік жиілік, салыстырмалы жиілік, жиіліктер кестесі тақырыбын өтетін боламыз. Алдыңғы сабақта статистикалық элементтермен танысқанбыз. 4 түрлі. Соның ішіндегі варианта дегеніміз, жаңағы вариациялық қатардың әрбір элементі деп айтқанбыз. Вариациялық қатар дегеніміз реттелген қатар өсу немесе кему ретімен жазылған. Енді бүгінгі сабақта өтетін ең бірінші ұғым абсолюттік жиілік. Вариантаның абсолюттік жиілігі дегенне вариантаның қанша рет қайталанғанын көрсететін сан вариантаның абсолюттік жиілігі деп аталады. Мына жерде бізде бір бақылаудың нәтижелері көрсетілген. Осы деректерден біз вариациялық қатар құрдық. Мына жерде өсу ретімен жазып қойдым мен. Енді осыдан мынандай бір кесте толтырайық. Бірінші жолына варианталарды жазамыз. Мына жерде варианта бізде 155, 156, 157, 160, 162 деген осындай 5 түрлі варианта бар. Енді екінші жолына вариантаның абсолюттік жиілігін жазамыз. Абсолюттік жиілік дегеніміз вариантаның қанша рет қайталанғанын көрсететін сан деді. Олай болса, мына жерде қарайтын болсақ, 155 3 рет қайталанған, 156 2 рет қайталанып тұр, 157 2 рет, 162 рет, 162 1 рет қайталанған екен. Енді осы кестені вариантаның абсолюттік жиілігінің кестесі дейді. Абсолюттік жиілік кестесі дейді. Абсолюттік жиілік кестесі. Вариантаның абсолюттік жиілігі деген олай болса, сонда жалпы қандай да бір варианта неше рет қайталанған, қанша рет қайталанған санды көрсетеді екен. Енді вариантаның салыстырмалы жиілігі деген болды. Ол не? Вариантаның абсолюттік жиілігін бақылаудың жалпы санына бөлу арқылы вариантаның салыстырмалы жиілігі табылады дейді. Сонда біз мына жерде бақылаудың жалпы санын тайық. Бақылаудың жалпы саны 155 3 рет қайталанған, 156 2 рет қайталанған, 157 2 рет, 162 рет, 162 1 рет. Бәрін қосатын болсақ, 10 шығады. Алғашқы берген деректердің санын санайтын болса, ол 10 деген сөз. Енді осы бақылаудың жалпы саны мынау. Мына жерге вариант, екінші кестеге тағы да вариантларды жазайық. 155, 156, 157, 160, 162. Енді вариантаның салыстырмалы жиілігін табу үшін абсолюттік жиілікті бақылаудың жалпы санына бөледі. 155-тің абсолюттік жиілігі қанша? 3. Біз 3-ті 10-ға бөлеміз. 10-нан 3 деген сөз. Немесе бұны процентпен жазуға болады. 10-нан 3 дегеніміз 30%. Келесі 156, 10-нан 2, 156 дегеніміз 10-нан 2, оны қысқартып 5-тен 1 деп жазуға болады. 5-тен 1, немесе 10-нан 2 дегеніміз 20%. 157 2 рет қайталанған, 5-тен 1, 20%. 162 рет қайталанған, 5-тен 1, 20%. 162 1 рет қайталанған, 10-нан 1, 10% деген сияқты. Осы кестені салыстырмалы жиілік кестесі деп атайды. Салыстырмалы жиілік кестесі. Салыстырмалы жиілік кестесі. Енді мынандай бір есеп алып қарастырып көрейік. Мына жерде кестеде мәліметтер берілген, сандар. Қандай да бір бақылаудың қорытынды нәтижелі деректер берілген. 24 сан бар мына кестеде. Осы мәліметтерді реттелген қатар түрінде орналастырып, абсолюттік жиілік кестесін құрыңыз, салыстырмалы жиілік кестесін құрыңыз, кестедегі деректерді қайшылықсыздыққа тексеріңіз дейді. Енді мына жерде жазатын болсақ, 148-ден бастап жазамыз. 148 кестеде қарап отырсаңдар, 148 7 рет қайталанып тұр екен. Біз мынаны жаңағы реттелген қатар, вариациялық қатар түрінде жаз деген 148 біреу, екеу, үшеу, төртеу,
бесеу, алтау, жетеу, 149, үш өтірген 149, 149, 149, 156 рет тұр. 150, 150, үшеу, төртеу, бесеу, алтау. 151 екі рет бар. 151, 151, 152 үш рет. 152, 152, 152. Келесі 153 екі рет. 153, 153 екі рет, 153, 154. Біз вариациялық қатар құрдық. Реттілген қатар деген сұлыны. Вариациялық қатар. Енді бірінші тәпсілдік жиілік кестесін құрыңыз дейді. Біз бірінші қатарға вариантаны жазамыз. Варианты жазылады. Екінші қатарға вариантаның абсолюттік жиілігі. Мен қысқартып жазылайын. Вариантаның абсолюттік жиілігі дейсілейін. Бізде варианты 150, 148-ден бастап тұр ғой. 148, 149, 150, 151, 152, 153, 154. Енді 148 неше рет қайталанып тұр? 7 рет, 149 үш рет, 156 рет, 151 екі рет, 152 үш рет, 153 екі рет, 154 бір рет қайталанып тұр. Абсолюттік жиілік кестесін құрыңыз. Салыстырмалы жиілік кестесі. Біз енді осыған бір кестеге екі кестені біріктіре салайық. Вариантаның салыстырмалы жиілік кестесі. Салыстырмасы жиілігін табайық. Бұл жерде бізде жалпы саны қанша? Мына жерде жалпы саны 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 24 екен. Жалпы саны 24 екен. Абсолюттік жиілігін бақылаудың жалпы санына білеміз. 24-тен 7 болады. Мұнда 24-тен 3 болады. 24-тен 6, 24-тен 2, 24-тен 3, 24-тен 2, 24-тен 1. Бұларды қысқартып жазуға болады. Енді осыны қайшылықсыздыққа тексеріңіз дейді. Қайшылықсыздыққа тексеру. Мына жерде жаңа айттық, салыстырмалы жиілікті осылай бөлшекпен жазуға болады, немесе процентпен жазуға болады дегеніміз. Мынаны қысқартып жазуларыңа болады. Мысалы 24-тен 3 дегенде 8-ден 1, 24-тен 6-ны 4-ден 1, 24-тен 2-ні 12-ден 1, 24-тен 3-ті 8-ден 1, мына 12-ден 1 деген сияқты. Осылай қысқартып жазу керек негізі. Қайшылықсыздыққа тексеру үшін мынандай екі қасиетін тексереміз. Бірінші, вариантаның абсолюттік жиілігінің қосындысының мәні бақылаудың жалпы санына тең болу керек. Біз енді соны бақылаудың жалпы санына тең болса оны қарайық. Мына жерде 7 қосу 3 қосу 6 қосу 2. 7 қосу 3 қосу 6 қосу 2 қосу 7 қосу 3 қосу 6 қосу 2 қосу 3 қосу 2 қосу 1 қосу 3 қосу 2 қосу 1 10 6 2-ні қос, оған 2-ні қос 10 20 23 24. Жаңа айтқанымыз бақылаудың жалпы саны 24. Енді қайшылықсыздыққа келесі. Варианттардың салыстырмалы жиілігінің қосындысының мәні бірге тең болу керек. Біз енді осыны бірге тең болсын жазымыз. 24-тен 7 қосылған 24-тен 3 қосу 24-тен 6 қосылған 24-тен 2 қосу 24-тен 3 24-тен 2
қосылған 24-тен бір жаңағы салыстырма жиіліктер осы тең 24-тен жегдуші осы 10, 16, 18, 21, 23, 24. 24-тен 24 теңіз бірге тең. Қайшылықсыздыққа тексеру деген осы. Мына жерде мынау бақылаудың жалпы саны шығып тұру керек. Жаңағы абсолюттік жиіліктердің қосындысы, салыстырмалы жиіліктердің қосындысы бірге тең болу керек. Қайшылықсыздыққа тексеру деген осы, балалар. Енді келесі бір есепті қарап көрейік. 7-ші сынып оқушылары ең жиі кездесетін үй жануарын анықтағысы келді дейді. Олар бір топ адамдардан сауалнама алды. Сауалнама нәтижесі төменде көрсетілген. Қоян деп айтқанда ер деп белгілеген, итті Д әріпімен, балық F, мысық көп кездеседі дегенде С әріптерімен, тышқан көп дегенде Ж әріпімен белгілеген. Содан кейін мына жерде мына кестені толтырайық. Бұл абсолюттік жиілік кестесі. Үй жануарлар қоян, ит, балық, мысық, тышқан. Бұл жерде қоян деп айтқан қанша адам қоян деп айтты екен. Қоян деп айтқанымыз, қоян дегеніміз бұл жерде ер. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бес, алты, жетеу екен. Қоян, 7 адам қоян деп айтқан. Ал ит дегеніміз Д әріпі. 1, 2, 3, 4. Біреу, да біреу, 2, 3, 4, 5. Ит 5 екен. Балық. Балық дегеніміз F әріпі. 1, 2, 3, 4. Мысық. Мысық дегеніміз С әріпі. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тышқан деп айтқаны. Тышқан дегеніміз Ж әріпі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Біз не құрдық? Абсолюттік жиілік кестесін құрдық. Енді осы есепте мынандай сұрақтарға жауап беруіміз керек. Бірінші сауалнамаға қанша адам қатысқан дейді. Сода бұл жаңағы бақылаудың жалпы санын тап деген сөз ғой. Бұл жерде біз жаңа абсолюттік жиіліктерді қосамыз. 7 қосу 5 қосу 4. 7 қосу 5 қосу 4 қосу 6 қосу 8. 8 тең. 12, 16, 22, 30. 30 адам сауалнамаға қатысқан екен. Бұл жаңағы варианталардың саны. Қандай үй жануар жиі кездеседі дейді. Бақылаудың жалпы саны ғой, 30 деген бақылаудың жалпы саны. Қандай үй жануары жиі кездеседі? Осы абсолюттік жиілік кестесінен қарай саламыз. Тышқан жиі кездеседі екен, 8 рет. 8 адам айтқан. Тышқан. Бұл варианттың ең үлкен мәні деген сөз. Балық асырайтын адамдар санының салыстырмалы жиілігін табыңыз дейді. Балық асырайтын адамдардың саны 4 болған. Біз салыстырмалы жиілікті табу үшін 4 дегеніміз абсолюттік жиілік. Енді бұны жалпы бақылаудың жалпы санына бөлеміз. 4-ті 30-ға бөлеміз. Сол кезде бұл қысқартатын болсақ 15-тен 2. Осылай қалдыруымызға болады салыстырмалы. Немесе оны процентпенен жазуымызға болады. Процентпен жазу үшін қайтеміз? 2-ні 15-ге бөлеміз. 0. 20-ның ішінде 15 бір рет бар 15. 50-дің ішінде 15. 3 рет бар 45. Ары қарай 50 деп кете береді екен, Сонда мына бүйтіп 3 деп кете береді деген сөз. Сол кезде бұл жоқ шамамен алсақ, бұл 0,13 дегеніміз 13%. Балалар осылай жиіліктер кестесінен осылай сұрақтарға жауап беруге болады. Абсолюттік жиілік дегеніміз сонда жаңағы
жалпы бариантаның қанша рет қайталанғанын көрсететін сан екен. Салыстырмалы жиілік дегеніміз сол абсолюттік жиілікті бақылаудың жалпы санына бөлгенде шығатын сан екен. Сол санды немесе процентпен жазуға болады екен. Жақсы балалар, бүгінгі сабақта өтетін мәліметтеріміз осы болған. Келесі кездескенше сау саламат